қарағанды облысында арқарлардың әуе санағы басталды мамандар он күнге жуық күніне 9 сағаттан тікұшақпен тау жота қыраттарда жүрген аша тұяқтылардың санын есептейді еліміз бойынша арқарлардың авиасанағы алғаш рет түркістан облысында жүргізілген мамандар оларға табиғи ә, табиғат қоршаған ортадан келер қауіп аз емес дейді екі жылы қарқаралы тауларын мекен еткен 2800 мың сегіз арқар тіркелген соңғы жылдарда иір мүйізділер шамамен 15 бес пайызға артқан арқарды барынша қырғыстай қор, қоршауымыз керек қорғауымыз керек оның екі жауы бар біреуі адам біреуі қасқыр ит құс енді сон, содан қорғауымыз керек қой біз қорғап соны санын көбейтіп санақтың алғашқы күні үш жүзден асты арқардың саны таулар жоталарда бар ғой әліарқа әлі санаймыз бұйырса санына жетеміз ғой